Бәріне сәлем! Бүгінгі видеода маған өзімнің лучший подругам Эсмира бумажный сюрпризден подарка берейін деп жатыр. Аңше, бүгін бізде распаковка болады. Вот бізде, вот осындай «Открой» деген. Қазір бірге көретін боламыз. Осылай, и ішінен бізде осындай «Рандом» деген новинка шықты. Ал бұны біз өзіміз кейін үйде ашып көретін боламыз. Вот бізде осындай бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз ұяшық бар. Ал ендеше біз ашып көруді бастаймыз. Біздің Эсмираның подаркалары. Қазір осы новинкадан бір ұяшықты таңдап, өзіміздің осы бумажный сюрприз дәптерімізге жабыстыратын боламыз. «Рандом». Мен осы новинкадан вот осы серый ұяшықты таңдаймын. Қазір ішінен не шығатынын бірге көретін боламыз. Вот осылай ашамыз. Ой. И ішінен бізге вот осындай панда шықты шарикпен. Вот, достар, вот қазір осыны ашып, любой жерге жабыстыратын боламыз. Осылай, мен бұны вот осы жерге жабыстырғым келіп тұр. Вот осындай болып шықты. Әдемі деген ойдамын. Сіздерге ұнаса, лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер. Пока!